Брюссельде өрт сөндірушілер премьер-министр резиденциясына апаратын жолды бөгеп тастаған. Ашынған мамандар өрт сөндіру саласын қаржыландыруын өсіруді талап етіп отыр. Бүлікшілер автокөліктің доңғалақтарын жаққан, салдарынан бүкіл ауданды қара түтін жайлады. Ал үкімет ғимаратын қоршап тұрған полицейлерге шерушілер көбік шашқан. Өрт сөндірушілердің айтуынша, олар өз талаптарын Бельгияның ішкі істер министріне айтқан. Алайда бұл мәселе шешілген жоқ. Сондықтан енді бізді премьер-министр қабылдамаса, вокзалдар мен әуежайларды басып аламыз, дейді олар.